Ал Аргентинада шағын супермаркетте газ баллоны жарылып, үш адам қаза тапты, тағы 12-сі жарақат алды. Олардың бесеуі ауыр жағдайда жатыр, арасында 1,5 жасар бала да бар. Қайғылы оқиға ел астанасы Буэнос-Айрестен 45 шақырым жердегі газ баллондары мен өрт сөндіруш құралдар сақталатын қоймада болған. Жарылыстан супермаркеттің өзі, сондай-ақ мотоциклдер үшін қосалқы бөлшектер сататын дүкен ғимараты қираған. Үйінді астында әлі де адамдар жатуы мүмкін деген қауіп бар. Оқиға орнында құтқарушылар мен өрт сөндірушілер жұмыс істеуде.